Ал Жамбыл облысында дихандар елде алғаш рет дрон мен дәнге дәрісебе бастады. Аэроқұралдың құны да арзан емес. Фермер ұшу аппараты үшін 8 миллион теңгесін сарп еткен. Дрон тыңайтқыш себуді де таптырмас құрал көрінеді, өткені 1 сағатта 20 гектар егіс алқабын дәрілей алады. Агросаладағы мұндай ноу-хауды жуалы шаруалары қолданысқа енгізіп отыр. Көлемі жұмыс үстелінде қондырғы ауыр техниканың қызметін алмастыра алады. Бұрын дәрілеу үшін дихандар арнай көлік жалдап, қалта қағуға мәжбүр болған. Арпа мен бидай сепкен фермер ерек әдісті ютуб арқылы қытайлық шаруалардан қарап меңгерген. Бұл сет жоқ жерде де істей береді, спутинг арқылы істей береді. Әр телефонға да бұл қосыла береді өз. Еш қиындығы жоқ қосудың. Поляны өзім кесіп, дронға өзім команда беремін. Дрон өз арқылы өз жұмысын істей береді. Көктемгі дала науқанында фермер аудандағы өзге шаруалардың 1000 гектар егіс алқабын дронмен дәрілеп берген. Бұл көрсеткіш аудандағы дақыл алқабының 75%. Дихан қаржы жинап, тиімділігі жоғары технологияның тағы біреуін иемденбек. Аудандағы өзге фермерлерде дронға қызығушылық танытуда. Айта кетейік, қазір жуалы ауданында агросалада 2000-дай техника жұмыс істейді. Биылдың өзінде бізде ауыл шаруашылық техникаларын жаңарту 2000 техниканың 11%-дан астам болды. Оның ішінде айтып өтетін болсақ, 23 трактор алынды. Одан кейін барып 30-ға жуық түрлі тіркемелер алынды.